Саламатсыздар ма балалар? Бүгін бізде әдебиеттік оқу пәні бойынша 3-ші сыныптың 65-ші сабағын өтеміз. Сабақтың тақырыбы хан Абылай. Ендеше сабағымызды бастайық. Бірінші тапсырма: суретке зер сал. Суретте кімдер бейнеленген? Суретте қазақ батырлары бейнеленген. Екінші, олардың қазақ батырлары екенін аңғардың? Өйткені үстеріне темірден киім киген, қолдарында қылыш. Үшінші, суреттегі ақ боз атқа мінген батырларды кім дер едің? Ақ боз атқа мінген батырларды Бөгенбай дер едім. Төртінші, қазақ батырлары неліктен атқа қонды деп ойлайсың? Қазақ батырлары елін жерін қорғау үшін атқа мінді. Келесі тапсырма: өлеңді түсініп оқы. Хан Абылай атандың, алтын тақтың үстінде 300-дің басын құрадың. Жетім менен жесірге ешбір жаман қылмадың. Әділдікпен жүрдіңіз, әдепті іске кірдіңіз. Өңкей батыр жиыл деп хан Абылай шақырды. Bir төбеге жиылды, құм төбеде үйілді. Басыңа біткен күніңіз құтты болсын ұлыңыз. Хан Абылай атандың, арманың бар ма хан ием? Бұл өлең жолдарының авторы Бұқар Жырау. Бұқар Жырау Абылай ханның тұсында өмір сүрген жырау. Келесі тапсырма: үш кестемен жұмыс. Өңкей батыр жиыл деп хан Абылай шақырды. Bir төбеге жиылды, құм төбеде үйілді. Осы жолдар бойынша қандай сурет салар едің? Жиналған батырларға Абылай хан не деп айтты деп ойлайсың? Қасиетті жер үшін, халқым менен ел үшін. Ұлымыз құл болмасын деп, қызымыз күң болмасын деп, басымызды бәйгеге тіктік. Ал жігіттер отан үшін жан пида. Келесі тапсырма, төртінші тапсырма: Бұқар Жыраудың айтқанына сүйеніп, Абылай ханды сипатта. Хан Абылай Қазақстанның аумақтық тұтастығын қалпына келтіре алған көрнекті мемлекеттік қайраткер. Ол ел билеген кезде мемлекетке айтарлықтай өзгертулерді жүзеге асырды. Хан Абылай 1771-1781 жыл барша қазақ даласында беделі талассыз болған соңғы қазақ ханы. Драмалы, тіпті аңыз өмір, батыл мінезі, ерекше дарындылық жетім Әбілмансұрға ұлт батыры болды жазды. Оның қазақ тарихындағы орнын бағалау қиын. Ол азаткер, батыр, дана билеуші, шебер, мәмілегер. Келесі тапсырма, бесінші тапсырма: өлеңді жаттап ал. Өлеңді жаттап аламыз балалар. Алтыншы тапсырма: мына анықтамалардың мағынасын ашатындай мәтін құрастырыңдар. Абылай батыр, Абылай хан, Абылай қолбасшы. Осы тақырыптар бойынша өзіміз енді балалар мәтін құрастырамыз. Осымен сабағымыз аяқталды балалар. Сабақтың соңына дейін бірге болғандарыңа рахмет. Сау болыңдар.